Қостанай облысы Приречный ауылында карантин жарияланды. Елді мекенде сібір жарасы табылды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметіне сенсек, 2023 жылы сібір жарасы Ақмола, Жамбыл, Түркістан және Қарағанды облыстарында анықталған. Ауру жұқтырған бір адам көз жұмды. Өткен аптада министр Айдарбек Сапаров өңірлерде алдын алу шаралары дұрыс жүргізілмей жатқанын айтты. 2024 жылдың көктемінде табиғат қорғау прокуратурасы Қостанай облысының ветеринариялық қызметін тексерді. Прокурорлар малды жалған вакцинациялау, ауру мал туралы ақпаратты жасыру, вакциналарды пайдалану және сақтау тәртібін бұзу секілді фактілерді анықтады. Бурятияда су тасқынынан кейін дамба жарылып, аймақта төтенше жағдай жарияланды. Халық қауіпсіз жерге көшіп жатыр. Жолдар мен көпірлер шайылып кеткен. Бір адам суға кетті деген хабар тарады. Төтенше жағдай құрбандарының саны көбеюі мүмкін. Себебі көптеген жер үйлер су астында қалған. Қазір Байкал федералды жолдарының бірнеше учаскелері жабылды. Аймақтың инфрақұрылымын қалпына келтіру ұзақ уақытқа созылуы ықтимал. Британияда мигранттарға қарсы топ жаппай тәртіпсіздік орнатып, полицияға қарсы шыққан 100 шақты адам қамауға алынды. Қазір елдің Ливерпуль, Манчестер, Холл, Бристоль сияқты аймақтарындағы ахуал күрделі. Наразы топ қоғамдық орындарды өртеп, дүкендерді қиратып тонаған. Мәселе әсіре оңшыл күштер ұйымдастырған мигранттарға қарсы шектеулерден кейін ушықты. Премьер-министр полицияға қарсы шыққан экстремистер жазасыз қалмайды деді. Соңғы жылдары Британияда бірнеше рет радикалды исламшылар жасаған лаңкестік әрекеттер болды. Осы жолы 17 жастағы руандалық жасөспірім Саутпорт қаласында 6-11 жас аралығындағы 10 оқушыны пышақтап тастады. Оның үшеуі жан тапсырды, бесеуінің жағдайы ауыр. Балаларға көмектесуге асыққан екі ересек адамда ауыр жарақатпен ауруханада жатыр. Биткоин күрт арзандап кетті. Оған ақш қор индекстерінің төмендеуі әсер еткен. Биткоинның 53 мың долларға дейін құлдырауы ақпан айының соңынан бергі ең төменгі көрсеткіш. Осы жолы тек криптовалюта ғана емес, басқа да активтер құнсызданып кетті. Өйткені инвесторлар ақштың қор нарығына қауіп төнді деп санайды. Бүгінде геосаяси шиеленіс ушығып барады. Салдарынан криптовалюта наурыздағы ең жоғары көрсеткіштен 20%-ға жуық арзандады. Ал Америка банкнотасының Қазақстандағы бағамы әзірге тұрақты болып тұр. Бүгін ақша айырбастау пункттерінде доллар 474 теңге 54 тиынмен сатылып жатыр. Трамптың Қытай шикізатына баж салығын арттырам деген ойы доллар индексінің артуына ықпал етті. Сарапшылар, доллар біраз уақыт мықты позицияда сақталады, ал теңгенің қалпына келу мүмкіндігі аз дейді. Қазақстанда пәтер бағасы қымбаттай бастады дегенмен қайталама нарықта оң динамика бар. Өткен аймен салыстырғанда үй құны 5 өңірде қымбаттап, ал 8 аймақта арзандаған. Баспана бағасы Ақтауда 4,5% артқан, ал Қызылорда, Талдықорған мен Ақтөбеде 0,5%-ке көтерілген. Астанада 0,12%, Алматыда 0,14% болса, Шымкентте керісінше үй бағасы 0,13%-ке түскен. Бұдан бөлек Қарағанды, Өскемен, Павлодар, Тараз, Алматы, Қостанай, Семей, Көкшетау мен Қызылордада арзандағаны байқалады. Алматыда қоғамдық көліктің жолақысы қымбаттады. Мәслихаттың шешімі бойынша енді автобус, троллейбус пен метрода жүру құны 120 теңге, ал төлем тек электронды жолмен жасалады. Оған қоса жол жүру билеттерінің де бағасы өсті. Бұдан былай ересектер 9900, студенттер 4200, мектеп оқушылары 2000 теңге жұмсау керек болса, зейнеткерлер айлық жол жүру билетін 3000 теңгеге сатып алады. Мәслихат депутаттары жол ақысына бөлінетін субсидия шығыннан жоғары екенін айтты. Сондықтан бұл шараны басқа бағытта жұмсауға болатын бюджет қаражатын үнемдеу деп түсіндірді. Айтуларынша, қоғамдық көлікте жүру ақысының қымбаттауы 7 миллиард теңге қаражатты үнемдеуге мүмкіндік береді. Қазақстанда әлеуметтік әмиян арқылы мектептерде тегін тамақтандыру бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Ол Егов Мобил қосымшасында жұмыс істейді. Жоба ата-аналарға бұл қызметті проактивті түрде қолдануға, балаларының мектеп асханаларына баруын бақылауға және жеңілдікпен тамақтану үшін цифрлық ваучерлерді пайдалануға мүмкіндік береді. Қазір тамақтандыруды есепке алу және тіркеу жүйелері 15 өңірдегі 250 мектепте жұмыс істеп тұр. Бірінші шілдеге дейін ұлттық қор балаларға жобасы аясында 13 мың адамға 1,3 миллион доллар төлен. Қаржы министрлігінің жартыжылдық қорытындысына сай, бұл қаржы жастардың тұрғын үй жағдайын жақсартуға және білім беру ақысын төлеуге бағытталған. Жалпы 16600 өтінім келіп түскен. Зейнетақы қорының деректеріне сәйкес, балаларға келесі қаражат есептеу 2025 жылдың ақпанына жоспарланған. Биыл 18 жасқа толған балаларға 100 доллардан есептелгенін айта кетейін. 2023 жылғы 31 желтоқсанындағы жағдай бойынша елімізде 18 жасқа дейінгі балалардың жалпы саны 7 миллионға жуықтайды.
Биыл грантқа таласқандар саны өткен жылмен салыстырғанда 11 мың адамға көп. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі өзінің телеграм парақшасында жазды. Министрдің айтуынша су басқан өңір түлектеріне басымдық беріліп, 20 мың бала зардап шеккен аймақтан тегін оқуға жолдама алған. Қалған 10 мыңы жалпы конкурс бойынша таласқа түскен. Дегенмен Саясат Нұрбек тегін білім аламын деп үміттенгендердің әлі де мүмкіндігі барын айтады. Министр 3 мыңға жуық талапкер гранттан бас тартуы мүмкін екенін, әрі олар келесі жоғары балл жинаған талапкерлерге берілетінін жеткізді. Сондай жергілікті атқарушы органдардың жұмыс берушілердің гранттарының барында тілге тиек етті. Арнайы жолдама бөліп жатқан университеттер де бар. Мысалға, Ясауи атындағы халықаралық қазақ түрік университеті 500, Түркістандағы халықаралық туризм және қонақжайлылық университеті 800, Қазақстан халқына қоры 850 грант бөледі. Одан қалды ректорлардың дайындағаны бар, деді Саясат Нұрбек. Олимпиада чемпиондары Елдос Сметов пен Құсман Қырғызбаев елге оралды. Оны күтіп алуға келген жанда есеп жоқ. Өйткені 4 жылдықтың басты бәсекесінде көк байрақты көкке көтерген олимпиада жеңімпаздарын дүйім ел көруге асық. Отандық саңлақтарды Алматы әуежайында ағайын туысы, әріптестері және спорт жанкүйерлері қарсы алды. Құсман Қырғызбаев өзінің алғашқы әсерімен бөлісті. Сөзінше, әзірге спорттан кету ойында жоқ. Сондықтан барша үміт артқан халыққа алғысын айтып, болашақта тағы жеңістермен қуантуға тырысатынын жеткізді. Шынды керек, елде шыққанда өже қашық алтын аламыз деп шығамыз бәріміз. Енді барымды салдым, күтпеген жерге қола медальға ие болдым. Негізінде ақтық сынға жолдама алатын кезде бразилиялық балуан ішінен 100% жеңемін деп тұрғанмын негізінде. Кішкене бұйырмай қалды енді. Қолаға да қанағат деп қайттық елге. Рахмет, алла разы болсын баршаңызға. Бүгін Париждегі олимпиаданың 10-шы күні. Әзірге Қазақстан бір алтын, бір күміс және екі қоламен 30-шы орында тұр. Дегенмен еліміздің көк байрағы әлі жеңіс тұғырында желбірейік деген үміт бар. Өйткені сенбі және жексенбі күндері қос бірдей спортшымыз финалға жолдама алды. Бүгін стенд атудан Әсем Орынбай мен Эдуард Тещенко Астана уақытымен сағат 12:00-де өнер көрсетеді. 15:50-де жеңіл атлетикадан Ольга Сафронованың жарысын тамашалауға болады. Ал кешке 18:00-де грек-рим күресінен Айдос Сұлтанғали мен Әлімхан Сыздықов бағын сынайды. Алдағы 3 күнде Қазақстанның оңтүстік аймағында аптап ыстық болады. Күндізгі уақытта ауа температурасы +45 градусқа дейін көтеріледі. Синоптиктердің айтуынша қалған өңірде ауа температурасы күрт өзгермейді. Республиканың басым бөлігінде найзағай жарқырап жаңбыр жауады. Қатты дауылмен бұршақ түседі. Батыста, солтүстік-батыста жаңбыр нөсерлеп жаууы мүмкін. Қазақстан бойынша қатты жел соғады.